Сәлем достар, Elementary деңгейінің 9-шы сабағы және бізде бүгінгі тақырып ол Comparative adjectives. Comparative adjectives дегеніміз ол салыстырмалы шырай. Біз оны қай кезде қолданамыз? Оны қолданамыз to use to compare to more things, яғни екі немесе одан да көп заттарды салыстыру үшін қолданамыз. Тек қана заттар емес, бұл жерде заттар, жануарлар, адамдар, барлық нәрселерді салыстыру үшін қолданамыз. Мысал келтіріп көрейік. The cheetah is faster than the lion. Гепард арыстанға қарағанда жылдамырақ. Бұл жерде арыстан мен гепардты салыстырып тұр, иә? Гепард арыстанға қарағанда жылдамырақ деп тұр. Тағы мысал. This painting is more abstract than realistic. Бұл картина шынайға қарағанда абстрактілеу. His performance was worse than expected. Оның қойылымы күткеннен де нашарлау болды. Түсінікті, иә? Ал енді сын есімнен қалай салыстырмалы сын есімдер жасауға болады? Соны қарайық. Оның бізде 5 жолы бар. Бірінші жолы one syllable adjectives. Яғни бір ғана буыннан тұратын сөздер болса, сын есімдер болса, оларға жай ғана er сөзі жалғанады. Мысалы, tall, taller, smart, smarter, old, older, cold, colder, hard, harder, cheap, cheaper, short, shorter. Көріп тұрсыздар, иә? Бұл жерде, яғни tall дегеніміз ұзын деген сөз, taller ұзынырақ, иә? Қазақ тілінде салыстырмалы шырайда біз жалғаулар жалғаймыз. Соңына, яғни ұзынырақ, үлкенірек, кішірек, ақылдырақ деген сияқты. Ағылшын тілінде де сондай, бір ғана буынды сөздерге er жалғауын жалғаймыз. Енді осыған мысал келтіріп көрейік. My brother is taller than I am. Менің ағам маған қарағанда ұзынырақ. Бұл жерде мен өзімді ағаммен салыстырмын, иә? My brother is taller than I am. Менің ағам маған қарағанда ұзынырақ. Енді қарап көрсеңіздер, салыстырмалы шырайда міндетті түрде than сөзі келеді. Than дегеніміз ол қарағанда деген сөз. Маған қарағанда, оған қарағанда, иә, немесе жаңа алдыңғы мысалдарға да байқап қарасаңыздар, қарағанда деген сөзі бар, ол than сөзі міндетті түрде келеді. Тағы мысал қарастырып көрейік. Today's weather is colder than yesterday's. Бүгінгі ауа райы кешегіге қарағанда суығырақ. Colder. My apartment is smaller than yours. Менің пәтерім сенікіне қарағанда кішірек. Жарайды, бұл түсінікті. Енді екінші жолын қарастырып көрейік. Екінші жолы бізде CVC немесе consonant vowel consonant деп аталады. Яғни сын есім соңғы сөздері consonant егер дауыссыз дыбыс, одан кейін vowel дауысты және ең соңғысы қайтадан consonant егер дауыссыз болса, онда ең соңғы дауыссызды екі еселейміз және де er жалғаймыз. Мысалы big, иә? B әріпі бізде дауыссыз, I бізде дауысты және де G қайтадан дауыссыз. Бұл жағдайда біз соңғы G әріпін екі еселейміз және де er жалғаймыз. Bigger, иә? Fat сөзінде де солай, F бізде дауыссыз, A дауысты және T қайтадан дауыссыз. Сонда соңғы T-ді екі еселейміз и одан кейін er сөзін жалғаймыз. Fatter, иә? Hot, hotter, slim, slimmer, thin, thinner. Мысал келтіріп көрейік. He sliced the vegetables thinner to make them cook faster. Ол көкөністерді тезірек пісіру үшін оларды жұқарақ етіп тұрады. Түсінікті. Тағы мысал. Kate is slimmer than Jake. Kate Jake'қа қарағанда арықтау. That house is big, but this one is bigger. Анау үй үлкен, бірақ мынау үй үлкендірек. Жарайды, түсінікті болса, енді үшінші жолын қарастырамыз. Үшінші жолы бізде, егер сын есім Y әрпіне аяқталатын болса, онда Y әрпін I әрпіне алмастырамыз және де er жалғаймыз. Мысалы, happy, бақытты, иә? Соңғы Y әрпі түсіп қалады, оның орнына I әрпі қойылады. Happier, бақыттырақ. Lazy, lazier, angry, angrier,
prettier, easy, easier, және noisy, noisier. Түсінікті, иә? Енді осыған мысалдар қарастырып көрейік. She is happier now than she was yesterday. Ол қазір кешегіге қарағанда бақыттырақ. I can't carry my suitcase. It's much heavier than yours. Мен чемоданымды көтере алмаймын. Ол сіздіңкіне қарағанда әлде қайда ауырырақ. Түсінікті, иә? Тағы бір мысал. Coke isn't healthier than fruit juice. Кола жеміс шырынына қарағанда пайдалырақ емес. Төртіншісіне қарайық. Төртіншісі бізде long adjectives with more. Long adjectives дегеніміз ол екі немесе одан да көп буыннан тұратын сөздер. Оларға жай ғана more сөзін жалғаймыз. Мысалға honest. Honest сөзі екі буыннан тұрады, иә? Honest. Яғни оған more сөзін жалғаймыз, сонда more honest. Келесі delicious. Delicious, more delicious. Comfortable, more comfortable. Famous, more famous. Dangerous, more dangerous. Difficult, more difficult. Түсінікті, иә? Енді осыларға мысал келтіріп көрейік. I think mathematics is more difficult than English. Менің ойымша, математика ағылшын тіліне қарағанда қиынырақ. More difficult, иә? Қиынырақ. Келесі, New York hotels are more expensive than Tokyo hotels. Нью-Йорк қонақ үйлері Токио қонақ үйлеріне қарағанда қымбатырақ. Келесі бізде ең соңғысы ол irregular comparatives. Оларға ешқандай жалғау жалғанбайды, ол сөздер басқа сөзге ауысады. Олар бізде good, жақсы, иә, жақсы сөзі better, жақсырақ болып ауысады. Bad, жаман, worse, жаманырақ. Little, азғантай, less, азырақ. Far, алыс, бұл жерде farther немесе further екеуі де қоюға болады, алысырақ. Және де much, many, көп деген сөз, more, көбірек. Окей, мысал келтіріп көрейік. A holiday by the sea is better than a holiday in the mountains. Теңіз жағасындағы демалыс таудағы демалысқа қарағанда жақсырақ. Келесі. The weather this summer is even worse than last summer. Осы жаздағы ауа райы өткен жазға қарағанда одан да нашар. Сіздерге барлығы түсінікті болса, олай болса қазір кішігірім практика жасап кетейік. Мына жерде жақсаның ішінде берілген сын есімдерді Comparative adjectivesқа айналдырып шығамыз. Мысалға, my house is than yours. Менің үйім сіздің үйіңізге қарағанда big, үлкен, иә? Яғни үлкенірек деп жазу керексіз. Қазір видеоны пауза қойып осыны жазып шығыңыздар, және содан кейін тексереміз. Окей, guys, жасап болды деген ойдамын. Қазір жауаптарын тексерейік. My house is bigger than yours. Үлкенірек, иә? Bigger болады. This book is more interesting than that one. She is taller than her brother. Today is hotter than yesterday. English is easier than Chinese. Mount Everest is higher than mountain in... Мына жерде қате кетіп қалыпты. Салыстырып емес, суперлатив болып кетіпті, яғни алтыны онда тексермейміз. 7. This movie is better than the one we watched last week. Tina is smartest. Мына жерде суперлатив кетіп қалыпты. Окей. Келесіне қараймыз. This test is more difficult than the previous one. My car is faster than yours. Окей, guys, мына жерде 8 бен 6-ны тексермейміз. Олар қате. Жарайды, енді тағы бір жаттығу жасап көрейік. Мына жерде 15 сөйлем берілген. Яғни, бірінші сөйлемде it's too noisy here. Мұнда тым шулы деп тұр, тынышырақ жерге барсақ болады ма, я? Яғни,
бірінші сөйлемнің екінші сөйлемге opposite сөзін қойып шығасыз. Жаңағыдай қарама-қарсы сөзін. Noisy шулы, quiet жаңағы тыныш деген сөз, иә? Яғни мына жақта this coffee is very weak. Яғни weak сөзіне қарама-қарсы сөзін қойып шығасыз, және comparative формада болу керек міндетті түрде. Окей, guys, видеоны пауза қойып, жазып шығыңыздар, және содан кейін тексереміз. Жасап болды деген ойдамын, қазір тексеріп шығайық. This coffee is very weak. I like it stronger. Weak сөзінің қарама-қарсы сөзі ол бізде strong. The hotel was surprisingly big. I expected it to be smaller. Яғни big сөзіне қарама-қарсы ол бізде small, И comparative формада smaller, кішірек. The hotel was surprisingly cheap. I expected it to be more expensive. Cheap сөзі арзан, more expensive сөзі қымбат. Бұл жерде more expensive, қымбатырақ, The weather is too cold here. I'd like to live somewhere warmer. My job is a bit boring sometimes. I'd like to do something more exciting. It's a shame you live so far away. I wish you lived nearer, немесе closer. I was surprised how easy it was to get a job. I thought it would be more difficult. Your work isn't very good. I'm sure you can do better. Don't worry, the situation isn't so bad. It could be worse. I was surprised we got here so quickly. I expected the trip to take longer. You are talking very loudly. Can you speak more quietly? You hardly ever call me. Why don't you call me more often? You are standing too near the camera. Can you move a bit farther away? You were a little depressed yesterday, but you look happier today. Түсінікті, сіздерде барлығы дұрыс болды деген ойдамын. Ал бізде осымен comparative тақырыбы аяқталды. Сіздерге барлығы түсінікті болды деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше.